Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов төтенше жағдайдан кейінгі кәсіпорындардың жұмысымен танысты. Жұмыс барысында Қазақстандағы ең ірі Балтекстиль отандық кілем өндіруші фабрикасын аралап көрді. Пандемия халықтың денсаулығына әлі де қауіпті екенін айтқан әкім кәсіпорын басшыларына карантиндік шектеулердің қатаң сақтауды ескертті. Жобалық құны 11 миллиард теңге, инвестиция жұмсалған кәсіпорынның қуаттылығы жылына 6 миллион шаршы метр кілемді құрайды. 300 адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз ететін зауыт жіпте шығарады. Бүгінде Қазақстан кілемдері Германия, Ресей, Қырғызстан және Тәжікстанға экспортталады. Балтекстиль кілемдері сапа жағынан Бельгия және Германия елдерінің өнімдерінен кем түспейді. Сонымен қатар Мұрат Дүйсенбекұлы таза былғарыдан аяқ киім шығаратын СП Люксшу жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің де жұмысымен танысты. Мұндағы өнімдер итальяндық технология бойынша заманауи түрік жабдықтарымен шығарылады. Кәсіпорын жылына 120 мың жұп аяқ киім шығаруға қауқарлы. Негізінде 30-40 фабрика жұмыс істейді. Мынау мысалға бір фабрика колодка. Мы это первые в Казахстане открыли. Қазір бізде көреміз осы производство. Мынау табандар, әр түрлі табан. Мынау мысалға термо, эва табан, жұмса, каучук табандар. Қазір производствода көресіздер. Бұлар жоқ. Қазақстанда ешкімде жоқ. Бірінші біз. Сонда қала басшысы мақта ерім жібін өндіретін Азала Катон фабрикасында болды. Аталған аймақта бүгінгі таңда құны 30 миллиард теңгені құрайтын 16 жоба жүзеге асырылған. Нәтижесінде 1630 жаңа жұмыс орындары құрылған. Жұмыс барысында Мұрат Дүйсенбекұлы барлық кәсіпорын иелеріне карантиндік шектеулерді орындап, санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырды. Ертең бір адам шықса карантин болып, мынаның бәрі жабылады, тазылады, бәрін адамдардың бәрін жатқызасыз, 14 күн минимум жұмыс істемейді, оның бәрі өзіңізге сенкі. Сол себепте мына жерде дезинфекция қарап, біздің санитар врачтың несін шектеулері жұмыс бергенін тәртібін бәрін берген сақтау керек. Бұдан бөлек әкім жалпы инвестиция қоры 1 миллиард 800 миллион теңгені құрайтын әлем бота жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстандық шұлық тоқыма зауытына барды. Кәсіпорын қуаттылығы жылына 20 миллион жұп өнімді құрайды. Іске қосылған сәттен бастап әлем бота отандық фабрика өнімдері қазақстандық тұтынушылардың сеніміне ие болған. Перизат Орта, Ербол Мақашев, жаңалықтар.